Солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаментінің бастығы Айдын Қабдулдинов Facebook әлеуметтік желісінің тікелей эфирінде халық алдында онлайн есеп өткізді. Облыстық полиция басшысы 2022 жылғы жедел қызметтік жұмыстың қорытындылары туралы хабардар етіп, Ішкі істер министрлігі мен Солтүстік Қазақстандық тәртіп сақшыларының алдына қойылған жоспарлары туралы айтып берді. Талдауға сәйкес еліміздегі тіркелген барлық қылмыстардың кемінде 3%-ы Солтүстік Қазақстан облысының үлесінде. Өңірдегі жедел жағдай тұрақты. Соңғы 8 жыл ішінде қылмыстардың төмендегені байқалады. Дегенмен бірқатар мәселе де бар. Олардың бірі мас күнемдік. Өткен жылы мас күйде 676 қылмыс жасалған. Бұл барлық тіркелген қылмыстардың 27%-ын құрайды. Тіркелген адам өлтірудің 29 фактісінің 26-сы мас күйде жасалған. Бұл денсаулыққа зиян келтіру фактілеріне, бұзақылыққа және адамға қатысты жасалатын басқа да қылмыстарға қатысты. Облыс полициясының есебінде алкогольдік ішімдікке тәуелді 3000-ға жуық адам бар. 2022 жылы алкогольге тәуелді 219 адам мәжбүрлі емдеуге жіберілген. Облыста 2022 жылдың қорытындысы бойынша алаяқтық саны 11.7%-ға артып отыр. Жүргізілген талдау интернет алаяқтықтың басым бөлігі келесі тәсілдермен жасалатынын көрсетті. Банкты қоңырау шалу арқылы 291 факті, OLX платформасында тауарға тапсырыс беру немесе сату жолымен 183 факті, займ ресімдеу арқылы 131 факті. Айдын Қабдулдинов бүгінгі таңда кипер қылмыстар қоғам қауіпсіздігінің жаһандық проблемасына айналғанын атап өтті. Жыл қорытындысы бойынша облыста интернет алаяқтықтан келтірілген шығын 537 миллион теңгеден асып түскен. Қаскөйлерді ұстау фактілері бар. Алайда тіркелетін әр 4 алаяқтың біреуі ғана ашылады. Ал ауылды жерлерде мал ұрлығы 30%-ға азайған. Өңір жолдарында жануарларды соғудың 39 дерегі тіркелді. Жалпы облыс жолдарында 382 жол апаты болып, онда 48 адам қаза тапты, 531 адам жарақат алған. Қазір еліміз дамудың жаңа кезеңінде тұр. Мемлекет басшысы әділетті Қазақстанды құру бағытында бастамашылық жасады. Елімізде барлық негізгі салаларды жаңғырту басталды. Қоғам мен мемлекет арасында ашық және сенім қарым-қатынас моделі құрылуда. Тікелей эфир барысында тұрғындардан түрлі салаларға қатысты бірқатар сұрақ келіп түсті. Барлық сауалдарға жауаптар берілді. Полиция департаментінің бастығы апта сайын азаматтарды жеке сұрақтарымен қабылдайды. Оған 8 715 2 39 40 20 телефоны бойынша алдын ала қоңырау шалып жазылуға болады. Алдияр Жылқайдаров, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.